Кәсіпкерлер берген уәдесінде тұрт. Бүгін Шымкенттегі базарлар мен дүкен сөрелерінде бөлкен анның бағасы 35 теңгеден сатылуда. Естеріңізде болса, екі күннен бері әлеуметтік ұн алмаған наубайханалар ас атасының бағасын амалсыздан көтеруге мәжбүр болғанын айтқан едік. Жергілікті билік оларға ұн таратушы операторға транспорттық шығынды уақытылы өндіріп беруге уәде берген. Кеше арзан бағада ұн алған кәсіпкерлер бүгін пісірген нан бағасын қалыпты деңгейге түсіріпті. Кеше нанды 40 теңгеден алып келген, біз 45-тен саттық. Бәрі клиенттер айхайлап, айхай шум бекті. Вот бүгін мана 35-тен келді, также по старой цене ескі бағада сатып атырмыз. Мұндан бағы көтерілмесін.